Жапониядағы үлкен 20-лық саммитіне Германия канцлері Ангела Меркель де қатысып жатыр. Бірақ кейінгі кезде денсаулығы сыр беріп жүрген Меркель бұл жолы дірілдеп, науқас адамның қимылын жасаған жоқ. Меркельдің дерттен аман екенін Германия министрлер кабинетінің ресми өкілі Мартина Фиц те растады. G20 саммитіне және салтанатты кешкі асқа Меркель бастан аяқ қатысты. Құрметті қонақтарды мейрамхана алдында Жапония премьер-министрі Синдзо Абэнің өзі келіншегімен бірге күтіп алды. Германия канцлері науқас деген әңгіме Украина президенті Владимир Зеленскиймен кездескен кезде шықты. Себебі әнұран ойнаған кезде Меркель өз-өзіне ие бола алмай қатты дірілдеген. Ал күні кеше Меркель Германия президенті Франк Штайнмайердің қабылдауында болғанда қайтып өзін жайсыз сезініп қалтыраған. Бірақ көмекшілері су бергенде Ангела одан бас тартты.